Салам алейкум, сыйлы телекараушылар. Эфирде Карашайшек Шекумет телекомпаниясын Ноғай бөлігі. Студияда Асан Айманов, береміз соң хабарлар. Карашайшек Республикасының башысы Рашид Тембризов 2023 жылдың республикалық бюджетінің шықтаждар кесегіне түрлендірулер беркітілген ақынды айтты. Республикамыздың юртында рекетлейтан Селена предприятиясының негізінде пластиктен істілеп болдыру бойынша яңы производство ашылды. Озған юмада Ноғай муниципал район администрациясында депутатлар советінің 10-шы сессиясы озды, ем советтің яңы башысы сайланды. Карашай-Шекер республикасының башысы Рашид Тембризов өзінің әр еллік ой қатында айтқанынша 2023 елдің республикалық бюджетінің шықтажылар кесегіне түрлендірулер кіргізілгендер, ем олар беркітілгенлер. Соңғы еллардағындай болып, республикамыздың бюджеті социалық юнелісті болып қалады. Кіргізілген түрлендірулер ден саулықты сақлау тармағына ақша амалларын өстірумен байланысылы. Айтпаға серек маразлармен ауырғанларды керекті дарманлармен әжетсілеуге айырым есетілген, ем қосымша ақша амаллары шықтажыланғаннар. Сондай болып бюджеттің шықтажылар кесегінде республикамыздың башысының еткен тапшырулары мен яшаушыларды социалық демеулеудің регионлық амаллары да қарастырылғанлар. Елбетте сол затлар регионлық аналық капиталының өлшемін өстіруге әйелде үшінші бала туса бір қайта берілетін төлеулерді әр балаға әйелдерге компенсацияларды етуге тиісті әскершілік операция қатынасушыларының әйелдеріне региондық аналық капиталын төлеуді етпеге амалларды берейік. Черкес қаламайрының алған қарары бойынша республикалық орталығында балалар бауларының мектептерінің меканларында елту басланған. Юртымыздың тұрақ үйлеріне предприятиелеріне елуді беру бүгінгілерден басланаяқ. Алексей Баскаев қала яшаушыларына көп квартиралы үйлердің иелеріне меканларға елуді беру сұраулары ақында күні бұрын етекшілеу компанияларынан білмеге ой берді. Бәрде сұраулар бойынша региондық өкіметлік тұрақ үйгі көз салудың теплосетидің іссі ел телефондарыма байланыспаға олаяқ. Ярым ел артта СВО-да егітлер шиянын берген Ноғай ясымыз Дағыстан Республикасының халық язушысы Бике Кулунчакованың иені Камилдің ұлы Амирхан Мурзагелдиев батырлық үшін деген орденмен сауғаланған. 27 жасындағы Амирхан Мурзагелдиев өз еркімен соғысқа кетіп, өзінің жанымен әскерші достарын қоршалаған. Карашай-Шекер республикамызда белсенді әрекетлей таған Селена предприятиесіне пластикті қайтадан қолдануға тұсқалған істер басланған. Ол істің басылануына республикамыздың промышленность бойынша министрі Мұрат Гапов, Ужегута районының басшысы Мұрат Лайпанов бас көз етеділер. Толық хабар біздің алдыда репортажда. Яшауға қауфлық әкелетен пластиктің 35 тоннасы ендігісі республикадың полигонларында көмілмек. Пластиктің түрлі яшауға оңайлы алатылар шығарылайықлар. Бір ел артта Рашид Тембризов өз жығытада бұл предприятияда болып, істі яшауға ендіруге ярдам еткен. Ем бұғылық басланғаны икін етіміз. Сегодня мы с вами подводим итоги этого инвестиционного проекта. Это предприятие вышло на полную мощность. Очень отрадно, что это бүгін біз бұл инвестициялар етілген проекттің тамамларын соғамыз. Бұйылды біздің республикада Рашид Тембризов промышленностьтің елі деп белгілеген. Селенада құлықшылардың саны қосылғаны аз болса, біз экологияды сақлауға да алдыға икон адым етеатырмыз. И это такая значимая роль в экологической составляющей. Россияда бірінші болып, мынадай мәнелі істі басылған технологиямен полиэфир алаттылар синтепон шығарлайық. Саулай қолданатын алаттыларды біздің құралда етілгендер. Поступивший на территорию пластик попадает на систему конвейеров, с помощью которой передвигается по этому цеху. Бізге келетін пластик конвейер мен цехлерге жіберіледі. Мұнда оны тазалайдылар, етле қолыққа әзірлейділер. Соң түсілері пластмас кептілері бойынша айырыладылар. Дальше происходит разделение по цветам и по типу пластмас. Елбетті бұл іс ең басты табиатты сақлауға қаратылған. Ем сонман біргесіне қолай болған алатыларды шығаруға да амал береді. Фарида Сидахметова, Артур Мұқтысы, Али Бостанов, соңғы хабарлар. Карашай қала төгірігінің Арджиникидзе поселогында Бек икон Мтерин манелі акция озды. Егілменлер деп аталған халқылар ара проектке көре, ұлы аталық қауғада еңудің байрағы Кавказды қоршалаушылардың естелік музейінде салынған.
митингте қатнасқанлар естелікке шешекейлер салдылар, тынықлық таңиқасымен ұлы аталық қауғатын батырларын еске алдылар. Бұл проект Сталинград соғысының МКФКазды қоршалаудың 60 еллық мерекесіне бағысланған еді. Онда Россиядың МСНГ-дің 6000-ға жуық яшаушысы қатынасады. Еңіл мәнердің жолы Волгоград, Элиста, Грозный, Магаз, Владикавказ, Черкесск, Мпетигорск қалаларынан өтейік. Акция Волгоградта ел анасы шақырады деген монументтің янында қазан айының үшінде басланған. Амаламады демеулеушілер Россиядың тысқы құралдар мен байланыстар білім беру и мәдениет министерствалары. Россиядың мәлеттілер үйі, бізім республикамыздың мәлеттілер ара білім беру и мәдениет министерствалары болатылар. Бұл иконистің басманесі, ұлы аталық қауғада янларын берген бәтірлер ақында есімізде сақлау. СНГ құралдардың ясеуқасы арасында достылықты ем аңламлықты беркіту болады. Совпали такие три знаменательные даты. Это 80-летие завершения битвы за Кавказ, 80-летие завершения Сталинградской битвы. Там еще рядом и Курская дуга, конечно. Ну и есть, наверное, самое... Быйыл үш естеліклі іс бірге келді. Олар Кавказ үшін соғыслар біткенілі 80 еллығы, Сталинград соғысының құтылғалы 80 еллығы, Курск бүгедегі, туған еліміз үшін өз янларын аямай берген әскершілерге бағыслап, Турналар деген асарды язған даңқылы шайыр Расул Гамзатовтың 100 жылдығы. Сол манелі шақларды біріктіру мұратта, біз дүниеде еңде икон еңу байрағын Кавказда елпілдетпеге ой еттік. Не жалея жизни, из деревень уходили мужчины. Целые республики оставались без мужского населения в том объеме, в котором они привыкли. Мы решили, что было бы правильным, если бы самое большое в мире знамя победы развернулось на Кавказе. Озған имада республикамыздың Ноғай муниципал районының администрациясында район советінің депутатларының 10-ші сессиясы озды. Иінің күнге осығына тергелуге саулайы 4 сұрау шығарылған еді. Солардың бірісі Ноғай муниципал район советінің председателін сайлау болды. Бұл сұрынға кім сайланған, ем тағы да қайдай сұраулар тергелгелені ақында толы репортажда. Сол күн депутатлардың сессиясының құлығында Ноғай муниципал район администрациясының басшысы Мұрат Қапиштов, район администрациясының бөлік басшылары, емқұлықшылары, советтің депутатлары ортақшылық еткендер. Енді аша келіп, жүргізуші оның қатынасушыларын ортақ тергеуге шығарылған сұраулармен таныстырды. Солардың бірісі, район администрациясының муниципал қазына мүлкінің санына муниципалық байырлыққа недвижимость объектілерін алу ақында сұрау еді. Оның ақында әзірлеген құлығында бір кесек аңлатуларды район администрациясының ауыл хозяйства МТГОРОК яқты сақлау бөлігінің басшысы Махмуд Каракаев етті. На сегодняшней повестке также мы хотим утвердить по двум населенным пунктам, это Эркин-Йорт и Эркин-Шахар. Там была проблема с границами соседним субъектом, но на сегодняшний день уже решили. Поэтому мы все подготовили, просим принять решение положительное в отношении двух населенных пунктов. Иінің барысында Ноғай муниципал район советінің басшысын сайлаулар оздылар. Бірлік дауыс беру арқалы сол іс орынға 4 елдің бойында депутаттар советінің яшауында белсенді қатынасып келе жатырған іс досымыз Артур Калмыков сайланды. Советтің яңы сайланған басшысына алғыслауларын Ноғай муниципал район администрациясының басшысы Мұрат Қапиштов айтты. Впереди еще много работы. У нас депутатский состав. Алдыда енді де көп құлықлар бар. Депутатлық состав игі сұлыпты иған. 4 елдің бойында көп құлықлар етілгендер. Күн есігіне салынған амаламалар да етімізді толтырылғандар. Өткір туған сұраулар советтің енінде тергелгендер. Енді де сонда етімізді құлық етерміз деп сенемін. Мен алдыда яшаушылар мен тар байланыста істемеге тілегімді қаратамын. Пожелаю вам побольше работы с населением. Енді бір кесек депутатлар да Артур Ажмурзовичті Ноғай район советінің басшысы етіліп беркітілуімен байланысты құттадылар. Емалдыда халқ үшін әрекетті көп жоғары етімізлерді сағындылар. Сондай алғыслауларын Ясы икон депутатларының бірісі Магомед Утимисов айтты. Енді орнын беркітіп алдыңыз ба? Енді міне Кукаевке арқылы борышшылардан неден құтылған еді. Біздің район бірінші болсын деп айтпаймын республикада. Біріншілердің арасында болсын деп айтамын. Әмен алла. Жұрағатлы болып, саулығым болып, мына алған құлығымды әлемет әруіп бейіс көндір алақыз. Еннен соң сессияда сорындарға сайланған дердесілерімізді
халқына Ноғай районының яшаушыларына өз сағынуларымен бөліспей тіледік. 4 жылдың ішінде біздің районда көп депутаттар ауысқан, көп адамдарға иншалла депутаттар құлық етеділер Алланың бұйырғанымен. Бұл күнде көп жерлерде площадкалар игровой дески салынған оралды, көп администрациялар нелер етілген, ремонт етілген, көп су тартылған ауыл районымызға яңы су тартылатыр. Осы алой затта бұл күнде главанда депутаттарында күші Алла бұл күнде. Енді шалсияқпыз Аллахтың несімен көтіресті бұл күнде. Бір районымыз бірінші болғанда Аллах айтса республикамыздың қаласындай. Алдыда қайдым ұратын болсын, Нагайский районы қолласпаға, Нагайский район первый места алмаса, второй места хотя бы алғандай болып. Молодежларымызға құлықлар, нелер сайлап, сөзатлар болғанын соңа бекі қайырғаман. Сол құлықлар болғанды молодежларымыз құлық өтсі бек ару өтші. Деп ойлар тілеген адамларға қолынан кейін памат еткеме ярдымласқаман. Бек көп ярдам еткемен. Тілеселер, вопрос задавать кесенетсе, всегда помогаю. Керек затларды етемен, қолынан кейін етемен. Енді болса, яңы сайланған басшы алдыда Ноғай муниципал районында яшау сапатлығын игілендіру, районды үрлендіру бойынша көп пайдалы құлықларды яшауға ендірегіне сенеміз. Асан Найманов, Али Бастанов, соң хабарлар. Түнеулерде біздің Қарашай Шекеш телерадио компаниясының пресс-орталығында қуанышлы амалама ұзды. Россияның суретшілер союзы біздің ердесілерімізді алтын, күміс медальдармен белгіледі. Толық хабарды біздің корреспондент Фарида Сейдахметованың көрсетуінде. Амбаламадың басында Россиядың суретшілер союзының Қараша Шеркеш бөлігінің башысы Халис Атаев суретшілерді не мәнемен еған ақында айтты. Союз художников Карачаево-Черкесской республики неоднократно себя проявлял на выставках. Біздің суретшілер ел сайын Россияда, Керу Кавказда, өз республикамызда, олас болса, тыс қыраларда да түрлі көрсетулерде қатнасадылар. Олардың сыйы бек екен. Ем бүгін біз бұл мерекелі болған өнершілік елдасларымызға биік сауғаларды ұзатамыз. Россиядың суретшілер союзының басшылығы сосындай бізге ес еткендеріне үшін разылығымызды білдіреміз. Наших художников, юбиляров отметили медалями, грамотами, дипломами. Бұл күміс медальдермен сауғаланғандардың ішінде суретшілер Наталья Мурашова, Кемал Таушунаев, Ем Мустафа Кипкиев. Алтын медальдермен екі бізім айтулы мүсінші Магомед Кабичев, Ем Кошәлі Зарманбетов белгіленгенлер. Амаламадыңызында біз Кошәлі Зарманбетовпен кеңестік. Әрбір барғы бергенде бізге бек сүйінеміз, негізі суретшілерге мүсіншілерге о бек керек, негізі халықтың янында білсін қайда әділмір екен, шетелге барғанды білсін қайда әділмір келді Россиядан, міне біздің республикадан. Бек өктімсейміз, негізі құлық еткен заманда о бек көмек етеді. Не үшін етеді, кімге бағыстағаны. Соның барғылар бергені заманында болсын, заманында біз алдық, бек сүйінеміз. Сау ол айтамыз бір сөзіміз Халис Магомедовичқа, келген бәрінде құтылаймын кім бүгін алған барғыларды. Ол үлкен сый. Биыл мен Түркияда бардым, онда Анкарада да персональный выставкам болды. Онан алды да басқа шетелерге бардым. Әлі міне медаль алдым. Бос болмайды еткен затларым, соңғы да сүйінемін. Негізі әрі оқыған заманды, әрі темаларға етемін. Бай мен өзім Ноғай барғаларда, халқымызда да. Емі әрбір құлығымызды мәне бергенде халқ яғынан, мілет яғынан, Россия яғынан, өзімді республикадан бек сүйінеміз, дағыда айтам. Неге десе, біздің құлықтар керек, ішілмей керек, әр заманда тоқтамаға керек туы. Жүрген адамдарға бәрзатта келеді. Сол үшін Еуралиум бәрі суретшілігі де ясасынылар керек затты, темаға қарамасылар, өзінің халқын білдірсін бәріне де. Неге десе, біздің республикада 5 үлкендеген халық, телевидение, газет бар, соның бәрінде тамырлары бай, тарихлары бай. Неге десе, көп мәне бермейді. Мен суреттермен де ішлеймін бір заманды. Мен айтамын, міне қарашай, сен өзің мүлетің қарасаң, Ноғай өзің мүлетің қарасаң, тамырларын қазсаң, ұяладылар ма, нетемін, мен аңламаймын. Неге десе, бізді бермерек, аналары бермерек, аталары бермерек. Неге десе, біздің бәрімізді тарихларымыз үлкен мәнелі. Мүсін яғынан әлі азатым, неге десе, Мәскеу жоқ, не жоқ, халықта біреу болса да қиналама, нетемін, неге десе, бір жерде болмарық.
Эм мастикөден не болады, әр бұл қолқарын көрінеді. Мен Франция барғанда бурделін қолқарын көргенде бек сүйіндім, тастан неден, негізі он мүлет өзінің мүсінің бек сақлайды, без бек тартады, жоқ қосады. Бәрді қарамаға керек. Маға да барғанда бек керек еді, негізі мен Россияда оққам, Европа школы болса да, мектеп болса да, а онда барғанда көрдім. Сол жақтан да бек бай боламыз. Эм сол айтқаным дағы да. Әрзімінде жүрмерік, әрзімінде қазбарік, әрзімінде таппарік, ем бәріне де білдірмерік. Негізі шетелді көп білмейді бізім қалай екен мүліктерін. Негізі біз бай мүліктерін, бізім Россия болсын, өзім республикада болсын. Сонышын көрсеткенде өзімізді соққанамыз бек, негізі керек екен бізім құлыққарымыз. Негізі бізім құлыққарымыз әрзімінде жоғарда, әрзімінде көтіріледі. Сояқтан бек сүйінемін. Фарида Сидахметова, Алик Малхужов, соңғы хабарлар. Құлықсыз қалған қала яшаушыларына ярдам ету мұратпан Қарашай Шекеш Республикасында Работа России деп аталған бірінші кадрлық орталығы өз есіктерін озған елдің қарағыс айында ашқан. Бір елға юқ заманның ішінде сосы орталықтың ярдамымен қаладың баленші яшаушылары түрлі құлықларға орынластырылғанлар. Сосы орталықтың демеуімен Ноғай асымыз Руслан Аджимурзаевті янға яқын құлықпан әжетсіленген. Толысынша алдыда репортажда. Яшаушыларды құлықпан әжетсілеудің сұрауына айрым есетіледі. Айтпаға Черкес қаласының яшаушыларды құлықпан әжетсілеу отанының негізінде былтырдың қарағысында Работа России деп аталып кадрлық орталығы ашылған. Сосы орталықтың бас борышы құлық үзіліп келетін қала яшаушыларына демеулесу болады. Взаимодействие сотрудников службы занятости с гражданами-работодателями связано с оказанием помощи в подборе необходимых работников работодателям, а гражданам в подборе подходящей работы. Также оказание государственных услуг в сфере содействия занятости населения. На сегодняшний день официально зарегистрировано в Центре занятости населения по городу Черкесску, сейчас это уже называется кадровый центр, 224 безработных гражданина, это которые официально зарегистрированы у нас. Ежемесячная выплата у всех по-разному в зависимости от категории граждан. Есть категории граждан, которые длительное время, то есть более года не работали, у них минимальный размер пособия – это 1500 в течение 3 месяцев. Граждане, которые состояли в трудовых отношениях по последнему месту работы или в целом за год не менее 26 недель, у них идет в процентном отношении к средней заработной плате, но не выше максимальной величины пособия. Это на сегодняшний день 12 792 первые 3 месяца, вторые 3 месяца 5000 максимальный размер пособия. И у граждан предпенсионного возраста у них пособие в течение года. Первые 3 месяца 75%, вторые 3 месяца 60%, в дальнейшем 45%. Это у граждан предпенсионного возраста. Черкес қаласының Ленин атлы орамында орынласқан Работа России кадрлық орталығының құлықшылары күнделікті қала яшаушыларын құлықпан әжетсілеудің көплеген бұйымларын шешімін кәрлейдер. Бұйымларыма келетаған адамдар үшін мында бәрі оңайлықларда түзілгендер. Айтпаға орталықтың специалистлері сосы ярасық меканды әр келген адамның түйін юмағын шешіп, әкелген мағлұматларын толы тергеп, керекті аңлатуларды береділер. Нет, сейчас взаимодействие специалистов кадрового центра с гражданами-работодателями осуществляется на единой цифровой платформе в сфере занятости и трудовых отношений «Работа России». Хочется обратить внимание, что это единая общероссийская база вакансий и резюме соискателей. На этой платформе гражданин может самостоятельно составить резюме, электронно подать заявление на поиск подходящей работы, заявление также на оказание ряда других государственных услуг в сфере занятости населения. Также он может подать заявление на обучение в рамках национального проекта «Демография». Значит, здесь также можно гражданину самостоятельно смотреть вакансии не только по своему региону, но и по всей России в целом. То есть выбирает регион, желаемую должность и может спокойно просматривать все вакансии по всей нашей России. Отдельно хочется привести пример. Вот в целях поиска подходящей работы к нам обратился молодой человек, имеющий высшее профессиональное образование. Карьерный консультант оказал помощь в составлении конкурентоспособного резюме. И ориентируйтесь уже на личные качества гражданина и предпочтения. Карьерный консультант подобрал работу из имеющейся базы вакансий на портале «Работа в России». После прохождения собеседования Руслан Аджимурзаев был принят на работу в государственное учреждение.
Яшауда кар излеген адемді құлық өзі табар дегенше, Дагестан Республикасының Ноғай районының орталығы Тереклімектеп ауылынан Руслан Аджимурзаевты озған елда работа России деп аталған федералық проектіне құлық излеу мұратпан мағлұматларын берген еді. Тамамында ясадым, мұратына еткен ем құлыққа етімісілі орынласқан. 2015 жылда замандасымыз Еркін Шақар поселогына көшкен ем сөлі мұнда өз айылымен яшайды. Мен туғам Тереклі мектепті Дагестанда, Ноғай районында. Сонан 13 жыл оқып, мен көштім Астаханда оқыдым мен 2 жыл и 9 класс бітіріп, мен түстімін Агана Кектанши колледжіға, Еркін Шақарда, поселок Еркін Шақарда. Сонда мен профессиялым экономика и бухгалтерский учет. Оны бітіріп, мен түстімін Северо-Кавказский государственный академия институт цифровых технологий түстім. Сонда мен дотилу оқып профессия алдымын инженер-математик. Сол үшінші курста мен уже іші басадым. Мені замдеканы еверді құлыққа. Мэриядың социальный защита населения города Черкесска дешедім мен ведущий инспектор болып. Онда мен бір ел ішіп тұрып, мені шақырды министерство трудаға. Сол заменить начальника отделады. Сонда мен полгода ішіп тұрып, со сайт көргенін мен работа России деп. И сонда көріп тұр, мен өзім резюме салдымын. Со резюменді со управление государственной службы занятости населения қарап тұрып, мені шақырды собеседованияға. Со собеседование өтіп, мені салды должностьқа ведущий советник. Со бек разы со должностьпын. Ведущий советник мені вообще функциональность мені зат. Информационная безопасность менде. Утечка данных болмасын деп. Со ну, техническая исполнительность болсын, компьютер самый главный минзатын должностын, должностын обязанности. Міне бір елдің бойында Руслан Қарашай Шекеш Республикасының яшаушыларды құлық панажетілеу управлениесінде білдіру қауіпсіздік бойынша специалисті болып, сүйген ісінде намыслы құлық етеді. Үкіметлік службада Руслан Аджимурзаев өз әрекетін алдышы маслағатшы болып бардырады. Оның беркіткенше ең де мәнелісі ол өз құлығыңды сақи білу, ем алдыға бару болады. Яшауда еткен сайлау ақында бауырдасымыз өктемлікпен хабарлайды. Сол работа России сайт мен естімін новостида, новости қарапты көрдім оны. Ол федеральный проект, сол работа Россияда бек адамыға көмек етеді, онда резюме саласыз. Резюме саласыз, тағы не сиясыз. Сол базатта бар, не документ керек құлыққа. Сол республикасын адамырыны мен программа келеді, елгадан программа келеді, сол программады мен саламын компьютерға. Бізде база данных бар, и сол программамын сол еңгір етемін. Адамын түспеу үшін құлыққа еңгізат етемін. Сол құлықты тапсын деп, құлыққа түсіндім, и работодателер заттарды алсын деп. Құлықтағы адамдарды алсын деп. Асан Найманов, Али Бастанов, соңы хабарлар. Алдыда сізді күн алақында білдірулер сақлайды, а мен болсам бүгін сізбен тағы да бір имаға аманласамын. Яқшылықпен қалыңыз. Қазан айының 16-сында Қарашай Шекеш Республикасында шуақлы күн. Черкес қаласында кеше ауада 9 градус. Күндіз ауада 22 градусқа дейін жылы. Ноғай районында шуақлы күн. Еркін Шақар поселогында кеше ауада 11 градус. Күндіз ауада 22 градусқа дейін жылы.